Сәлем достар, бүгін сіздерге Taobao-дан возврат жасаудың түрін көрсететін боламын. Негізі Taobao-да возврат жасаудың бірнеше түрлері болады. Қазір оның бірін көрсететін боламын. Taobao-ға кіреміз. Taobao-ға кірдік. Мысалы, біз осы жерден бір тауарға заказ беріп қойдық, бірақ әлі оплата жасаған жоқпыз, ақшасын төлемедік. Енді біз ол тауарды алғымыз келмей қалды. Не істейміз? Возврат жасауымыз керек болады. Болмаса, қазір олар ақша төлеуді күтіп тұр деп көрсетіп тұрады сізге. Осы тауарға сен заказ беріп қойдың, енді оны ақшасын төле деген сияқты көрсетіп тұрады. Енді біз оны алмайтын болғаннан кейін қазір возврат жасаймыз. Мен алдына бір тауарды салып қойдым, заказ беріп қойдым, бірақ ақшасын төлемедім. Қазір осы тауарға мен возврат жасап көрсететін боламын. Ол үшін мен дегенді басамын. Мына жерде қарап тұрсаңыздар, бір деп тұр, иә. Мен мысалға осы тұрған аяқ киімге заказ бердім да, ақшасын төлеген жоқпын. Енді маған көрсетіп тұр. Осы тауардың ақшасын төлеу керек деп. Бір деп тұр. Енді мен оны қазір өшіріп тастаймын, возврат жасаймын, маған керек емес. Осылай, осын басамын. Осы аяқ киімді заказ берген болатынмын. Осы тұрған жерде бірінші тұрған жазуды басамын. Мына жерде себептерін көрсетіп тұр, не үшін алғым келмей қалды деп. Бағасы қымбат, болмаса тағы да бір басқа себептер көрсетуге болады. Мен ең астында тұрған басқа себеп деген таңдаймын. Осыны таңдадым. Енді возврат жасау дегенді тағы да бір рет басамын. Мына жерде галочка тұр. Енді біз осы тауарға возврат жасадық. Сәтті возврат жасалды деп тұр. Кері шегінемін. Тағы да кері шегінемін. Мына жерде бағана бір деп тұрған тауарымыз удалить болып кетті. Біз оны возврат жасадық, енді көрінбей тұр. Енді одан кейін тағы да бір возврат жасаудың түрі болады. Ол мына жерде кошелек тұрған, камаздың қасында тұрған. Ол біз тауарға ақша төлеп қойдық, бірақ енді оны алмайтын болып қалдық. Оны да возврат жасау керек болады. Оны алдағы уақытта көрсететін боламын. 1688-ден де тура осылай тауардың ақшасын беріп болғаннан кейін, болмаса бермей тұрып та заказымызға возврат жасауға болады. Мен оны алдағы уақытта көрсететін боламын. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Тағы да алдыда көптеген пайдалы видеоларды салып тұратын боламын. Сау болыңыздар. Осылай тауарымызға өзіміз кез келген тауарды алып, кез келген тауарға возврат жасауымызға болады.